Биылдан бастап елімізде атаулы әлеуметтік көмектің жаңа жүйесі енгізілген. Мәселен, бүгінде көппалалы және аз қамтылған отбасыларға берілетін үш түрлі жәрдемақы біріктіріліп, атаулы әлеуметтік көмекке айналып отыр. Бұған қоса қажетті құжаттар тізімі үш есе қысқарып, тек жергілікті жұмыспен қамту орталығына тапсырылады. Осыған орай жылдың басында үкімет басшысы тиісті сала өкілдеріне түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жаңа жүйенің жай-жапсарынан жан-жақты ақпараттандыруды міндет деген еді. Шымкенттік мамандар бұл жобаны қолға алған. Дегенмен одан әлі айтарлықтай нәтиже шығып отырған жоқ. Өйткені жиынға қатысқан тұрғынның басым бөлігі бұл өзгерістерден хабарсыз. Тіпті оларға қандай жағдайда әлеуметтік көмек берілетінін де білмейтін көрінеді. Қызым жаңа кіші қыз, кіші қызының есімін бір құлағы. Мүгедек емес, негізі кезінде болған. Уже 2 жылдан бері ол көбі зайчыққа тұрылғанда, тұт опять істелінген. Ол соны өкімді алып тастаған оны. Қазір учетта тұрмыз, психбольницада тұрамыз. Биыл жаңадан енгізіліп отырған жаңа форматта атаулы әлеуметтік көмек бар. Ол жаңағы биыл 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап беріліп отыр. Бұл былтырғыдан өзгешілігі, былтырғы әлеуметтік көмектерден өзгешілігі, бұл жерде былтыр балаларға жәрдемақы бар болатын, атаулы әлеуметтік көмек болатын, өрлеу деген үш бағдарлама болатын, соның бәрін біріктіріп, биылғы жылда тек атаулы әлеуметтік көмек. Қазір жеке меншік иелері тұрғын үй әлеуметтік көмегіне жүгіне алады. Бұл жоба аясында отбасына коммуналдық төлемге жеңілдік беріледі. Басқосу барысында аталған мәліметке қол жеткізген қарапайым халық енді осындай әлеуметтік бағдарламаға жүгінбекші. Дөңгелек үстелге қатысқан мамандар өз бөлімдері атқаратын жұмыс бағытына да тоқталды. Мәселен, мүмкіндігі шектеулі жандарға протез, ортопедиялық құралмен жабдықтау және балаларды үйде оқыту бойынша жалпы 8 қызмет көрсетіледі. Дегенмен, биылдан бастап бұл қызметке қол жеткізу үшін құжаттарды халыққа қызмет көрсету орталығына өткізу қажет. Мүгедек жандарды санаториялық емдеумен қамтамасыз ету бойынша бұл мүгедектер бөлімінде қамтамасыз ететін медициналық әлеуметтік мекемелерге арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету бойынша тоже сугалардың қызмет көрсетеді. Үйде күтім көрсету жағдайында арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету құжаттарын рәсімдеу. Ол қызметпен де тоже бізден қызмет алсаңыздар болады. Тілшілерді жарым жандарға үйде оқыту бойынша жүргізілген жұмыс сапасы қандай деңгейде екені қызықтырды. Бірақ мамандар тарапынан бақылау жұмысын жүргізу аталған мекеменің құзыретіне кірмейтін болып шықты. Жәрдемақы ретінде жаңағы өзіне канцелярлық тауарлар, өзіне қажетті заттар алу үшін ай сайынғы берілетін қаржысына біз көмектесеміз. Ал оның оқуына, оқу деңгейіне, оның қалайда өткізілуіне оны бізге қатыстымыз. Жиын барысында мамандар зейнеткерді курорттық демалысқа жіберіп, аз қамтылған отбасыларға бір реттік жәрдемақы беру қызметіне байланысты ақпаратты тілге тиек етті. Дегенмен зейнет жасындағы азаматтар шипажайға тек кезекке тұрып қана бара алады. Биыл қала бойынша мұндай мүмкіндікке 3038 қарт ие болып отыр. Азиза Мадияр, Дастан Абдиев, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.